Жакында әлеуметтік желіде дін маманы сәлеметсіз бе деген сөзді қате деді. Сол видео бүкіл ел жұртқа тарады. Сол сөз шынымен қате ме? Иә, енді қай ел болмасын, шетел сөздерін барынша өздеріне егеріп алады. Мысалы, ең алдымен медицина деген сөзге тоқталайықшы. Ағылшындар медицин дейді. Орыстар медицина деп өзгертіп қолданады, иә. Ал бізде орыстарға қалай екемделген тура солы айту жазу міндеттелдік кезінде. Содан біз жаңағы айнытпай орыстар сияқты медицина деп жүрміз. Негізі көп шетел сөздері орысшадағы нұсқасымен бізге келген. Кезінде солай жоспарлаған, солай талап еткен. Қай елдің сөзі болса да мүмкіндігінше қазақ тілінің заңдылықтарына бағыну керек. Кезінде Ахмет Байтұрсынұлы мәдени жұрттардың тілдеріндегі дара сөздерді алғыштап, ақырында ана тіліміздің қайда кеткенін білмей айырылып қалуымыз ықтимал деген екен. Енді сәлеметсіз бе деген сөз қате деп арабшадағы нұсқасымен айтуды ұсынған видео тарады. Бізде арабшадан еніп қазақша сияқты болып кеткен сөздер өте көп. Олардың барлығын арабшадағыдай дыбыстауға көшсек не болады? Енді түрімізді ендеше өзгертейік. Мысалы, масқара, қиянат деген сөздер арабша сөздер. Масқара, қиянат. Арабшадағыдай дыбыстау керек деу, біріншіден масқара, екіншіден тілімізге қиянат. Қазақ арма, ассалаумағалейкум, сәлеметсіз бе деп амансады. Адамның мінезі өзінің тағдырына әсер етеді дейді. Ұлттық мәселеде мықты болғаным үшін.